Атаулы күн өткен ғасырдың бас шерегінде ағылшындық жазушылардың бастамасымен үйім ретінде бекітіліпті. Қазір оның құрамында Қазақстанды қосқанда 130 ел бар. Алайда екі ауыз сөз қосу жазушы болу емес дейді қалам егері Жұмабай Шаштайұлы. Ең жаман жазушының туу үшін мысалы бір 50 жыл керек. Мысалы мен өзім жай ғана жазушым, бірақ менің өзім тууыма бір 50 жыл керек екен. Мен сияқты жазушы туу үшін әлі тәрбиелеу үшін ал соншалықты қиын бұлай қарасаң, өте қиын туу, жазушының туу, ақынның туу одан да бұл өте қиын нәрсе. Қазіргі таңда елімізде қаламгерлердің басын қосып шығармашылығына қолдау көрсетіп жүрген жалғыз жазушылар одағы қазір аталған ұйымға еліміздің 700 жазушысы мүше болып отыр. Көршілес Ресейде бұл көрсеткіш едәуір жоғары. Мәскеу қаласының өзінде бірнеше одақ болса, оған 8000-нан аса қаламгер мүше екен. Жазушылардың қаламақы жайда қазіргі күннің толық қамтылмай отырған мәселесі. Ең алғаш кітабын шыққан кезде бір машина алатындай жағдай болса, ол қалай жазушы болмасын, оған тастап кетеді де, басқа жұмыс тастап жазушылыққа қызығады. А бірақ оның кейін оқырмандық жаңа контингенттер аз. Оған үлкен нәрсе үн қосу деген нәрсе жоқ. Дегенмен халық жазушының бұл пікірмен келіспейді. Иә, кітаптарды оқимын. Мысалға Әзілхан Нұршайықовтың кітаптарын, сосын Әбдіжамал Нұрпейісовтің кітаптарын, сосын Фариза Оңғарсынның өлеңдерін, тағы да Төлеген Айбергеновтің жаңадан министрліктің қолдауымен шыққан 4 томдығын соңғы алдым. Тағы да сондай жаңа туындылар шыққанда алып оқимын және бұрынғы ескі кітаптарды қайталап оқыған жақсы көремін. Мен Мұқағали Мақатаевты жиі оқимын. Қолым босаған кезде өлеңдерін керек жерінен тартып аламын. Никодастанск, просто для себя, для хобби я читаю просто как бизнес расширить. Ой ордасына шомып, кез келген мәселені әсем суреттей білетін ерекше дарын иелері жазушылар. Қаламгерлеріміздің кеңірек насихатталып, кітаптар молынан тарау келер күннің еншісінде. Назкен Байтілес, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.